Жаңа оқу жылындағы жағымды жаңалық. Президент пәрменімен биылдан бастап 1-4 сынып оқушылары тегін тамақпен қамтылады. Жетісу облысында 52 мың оқушы бастауыш сыныпта оқиды. Оның 11 мыңы әлеуметтік топ санатында. Қаламыздағы барлық білім ордалары бұйрыққа сай жұмыс істеп жатыр. Балаларға жасалған жағдай жайында тілшіміз тарқатады. Құлжабай Қасымов атындағы номер 28-ші IT мектеп-лицейінде 2000-нан аса оқушы бар. Соның 1200-ге жуығы тегін ыстық тамақпен қамтылған. Жұмыстар жүйелі, 4 апталық ас мәзірі дайындалған. Сонымен қатар әр сыныптың асханаға келу уақыты белгіленген. 2 ауысымдық білім ордасында күніне 6 лек тамақтанады. Бастауыштың оқушылары ең бірінші қолдарын жуып, содан кейін мында өздерінің орындары жазылып тұрады. Сол орынға келіп, өздері отырып, тамақтарын ішіп, қайтадан сыныптарына барады. Және де 5 пен 11-ші сынып оқушыларының арасынан әлеуметтік мәртебеге бағанағы әлеуметтік жағдайы төмен оқушылардың отбасылардан шыққан 109 оқушы жалпыға бірдей білім беру қорынан тегін тамақтанып отыр. Асхана іші кең, 400 оқушыға шақталған. Ас мәзірі Қазақ тағамтану академиясының ұсынысымен жергілікті білім басқармасының шешімімен бекітілген. Тағамдардың сапасын, санитарлық талаптар сақталуын тексеру үшін арнайы брокераждық комиссия құрылған. Оның құрамында мектеп директоры, ата-аналар комитеті, медбике және қоғам белсенділері бар. Айына бір жоспарлы түрде тексереді. Сондай-ақ кез келген уақытта кіріп қадағалай алады. Біз 20 жылға жуық осы салада жұмыс жасап келеатырмыз. Жұмысымызды өз уақытында сапалы атқарамыз. Балаларға бүгінгі күні барлығы риза, тамақ ішіп, ыстық тамақпен қамтылып жатқанына. Бізде 20 жұмысшы жұмыс атқарады. 3 повар, 2 пекер, диетолог бар, және қалғандай жұмысшылар. Меню бойынша бір күні шай беріледі, бір күні кисель, бір күні компот, сол сияқты әртүрлі витамин тамақтан беріледі, оның сыртында алма, тағы да сол сияқты витаминдеріне қарап жасалады. Маған барлығы асхананың тамағы өте ұнайды. Біз сағат 10:30-дан бастап 10:50 аралығында тамақ ішеміз. Мен достарыммен келіп мында тамақ ішеміз. Салаттары, тамақтары өте дәмді. Маған өте ұнайды. Өңірде 339 мектеп бар. Оның 49-ында асхана жоқ. Бұл білім ошақтарында тасымалдау арқылы буфеттік тамақ ұйымдастырылады. Ыстық тамақпен қамтуға бюджеттен 1,7 миллиард теңге бөлінген. Бұл мәселенің туындамас үшін біз алдын ала кестені дұрыс құру, балалардың санын есептеу, жаңағы бізде мемлекеттік жекеменшік серіктестік бар. 7 мектепте жұмыс жасап отыр қызмет көрсетушілер. Солар асханадағы жабдықтарды жаңалады, яғни балалардың отыратын орындарын көбейтті. Ал мектептер білім басқармасына немесе аудандық білім бөлімдеріне заявка өтінім бере отырып, сол балалардың отыратын орындарын, ыдыс-аяқтың санын көбейтіп, бұл мәселеге мектептер дайын болды. Оқу ағарту министрінің айтуынша, президенттің бұл бастамасы өз кезегінде балалардың денсаулығына, оқу үлгерімін және әл-ауқатын жақсартуына оң әсер етеді. Ернұр Медет, Надир Хамзин, Жетісу арнасы, Талдықорған.